қызылордалық саясаттанушы Сәулет Сахиевтің пікірін білсек. Сәулет мырза байланысты болса, Сәулет Ерназарұлы, кеш жарық мемлекет басшысы билікпен халықтың байланысын нығайтуға бағытталған ұлттық қоғамдық сенім кеңесі құрылатын жеткізді. Оның қандай тиімділігі бар деп ойлайсыз? Жалпы қоғамдық сенім ұлттық кеңесі бұл біздің демократиялық дамуымыздағы үлкен белестерді бағынуға және де халық пен биліктің арасындағы үлкен диалог алаңына айналуға үлкен септігін тигізеді деп есептеймін. Енді бұл септігі қалай белгілі болуы мүмкін? Жалпы бізде қазіргі таңда қоғамдық кеңестер құрылған. Және де мынау айтып кететін болсақ, қоғамдық кеңес бар, қоғамдық келісім кеңесі бар. Жалпы қоғамдық сенім ұлттық кеңесі бұл үлкен бір бастама деп есептеймін. Өйткені қазір таңдағы түрлі саладағы мәселелерді шешудегі бұл кеңестің атқаратын рөлі зор деп есептеймін. Жақсы, жауабыңызға рахмет. Қызылордадан тікелей байланысты Сәулет Ерназарұлы болатын.